Жұмыс аптасының 5-ші күні әркім үшін әртүрлі әрекеттің бастауы болуда. Жұма күні біреу сауап жинап, құлшылық қылса, өзге біреу бұл күнді тынығудың бастауы санайды. Сондықтан да жұма күні кешке дәмхана мен мейрамханаларда көңілді топтар көбейіп, дүкендерде алкогольдік ішімдікке деген сұраныс артады. Аптасына бір рет тұтынған алкогольдің соңы тәуелділікке әкелуі мүмкін. Ендеше жұмыстан кейінгі сана сергітудің өзге амалы қайсы? Бұл алкоголь дүкенінде сатылымның күрт төмендігі байқалуда. Егер бұрын жұма және сенбі күндері кезек шаш етектен болса, соңғы бір жарым жылда адам қарасы азайған. Адамдар бізге үйлену тойларына, яғни жұма, сенбі күндері сатып алу үшін келеді. Бұл күндері біздің сатылымдар өте жақсы болатын. Қазір пандемияға байланысты шығар, бізде сатылымдар аздап төмендеді. Алайда наркология халықтың ішімдікті аз тұтынады дегенге сенгісі жоқ. Керісінше ішімдікке мас және есірткімен түсетіндер саны артқан. Науқастардың бірі бізбен сөйлесуге келісім берді. 5 жыл бұрын әйелінен ажырасқаннан кейін ол нашақорлықтан алыстай бастаған. Бірақ алкогольге деген тәуелділігі көбейген. Айтуынша ақшасы таусылғанша сыра шетін көрінеді. Выпивалаңшы? Кезінде тек демалыс күндері ішетінмін. Жұмыстан кейін соңғы уақытта көп іше бастадым. Отбасы жағдайынан болар. Себебі әкеммен түсініспеушіліктер болды. Осыған өз еркімен баратындар бар. Әдейі демалыс күндерін күтеді. Немесе достарымен жиналып тойлататындар бар. Алайда бұған қатты қызығып кетсең демалыс күн емес, күнделікті тәуелді болып қаласың. Дәрігерлердің айтуынша тіпті жұма күндері алкоголь тұтыну алкоголизм мен деменциямен аяқталуы мүмкін. Егер сіз себепсіз ішуді қалап тұрсаңыз, бұл тәуелдіктің бірінші кезеңі. Енді қазір пандемия уақытысында әрине біздің науқастар көп түседі. Бізге медэкспертизаға, наркомания, алкоголизм мен өйткені және қорқады, пандемиядан қорқады сосын кейін. Және өз туысқандарынан қорқады жаңағы ауыр қала ма деп сондай жаңағы ішімдікпен наркоманиямен өте көп болып жатыр. Спортпен айналысып және ортаны өзгерту шынымен көмектеседі, бірақ сіз өзіңізді жине алмасаңыз, мамандарға хабарласқаныңыз абзалырақ. Психикалық денсаулық орталықтарында емдеу тегін және анонимді болып табылады. Әрине, егер адам мұндай мекемелерге тұрақты болып алмаса. Бүгінгі күні маскүнемдікке тәуелді жандар арасында қоғамға қайта оралғысы келетіндердің қарасы көп. Жандос Бақытұлы, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна.